Түркістан маңындағы Икан ауылының тұрғындары әлі күнге дейін ауыз сусыз отыр. Халық суды құдықтан алады. Жол қол жеткендері шалғай жерлерден тасып ішеді. Елді мекенге таза су және Ақбұлақ бағдарламалары арқылы су тартуға қаражат бөлініп, құжат бойынша құбырлар орнатылып та қойған. Бірақ жағдайдың оңалар түрі көрінбейді. Мәселенің мән-жайын тілшіміз баяндайды. Икан ауылына ауызсу өткен жылдың күзінде тартылды. Алайда жергілікті тұрғындардың қуанышы көп құзамады. Бір ай өтпей таза судың орнына құбырлардан ішуге жарамсыз ащы-тұщы сұйықтығаға бастаған. Су лас, ішуге келмейді. Сусыз өмір сүру қиын. Бала шағамыз бар. Мана келіп тұрған кран су. Басында жақсы су келген, күш су келген. Оның бір артизанымыз бар, соны қосқан еді. Кейін халық ол артизанның өзі қайтарып алып тағы қазір келекеше ащы су мұны. Тұрғындар суды ауылдың бір жақ бетінде орналасқан құдықтан әкеледі. Әсіресе жас балалар мен еңкейген қарияларға қиын. Ал ауылдың екінші бөлігі мүлде өмір нәрінсіз отыр. Мына кран қойғанымыз бір жыл болды. Әлі ешқандай су келіп жатқан жоқ мында. Біздер өз құдықтың ащы су ішіп жатқандар. Тасып ішеміз ана жақтан су. Үшіршікте қойып қойыппын, ештеңе жоқ. Жұрт жергілікті шенеуніктерге арызданбаққан, бірақ жауап жоқ. Ал ауыл тұрғындарының жағдайы уақыт өткен сайын қиындап барады. Дұрыс емес проекттер. Бірақ мен оған қол қойған жоқпын. Себебі мен білемін су жетпейтін. Кемшілік неден болды? Кемшілік су жоқ. Су жоқ. 350 метр су жоқ. Суды мысалы үшін кезілген нәрсені қазу үшін бірінші ол жерге су бар ма жоқ па оны тексереді ғой негізі. Онда жүргізбедіңіз ғой сіздер. Жоқ. Сразу қазып кеттіңіздер, су шықпады, 1 миллион ақша не қылды? Миллиард. 1 миллиард ақша не қылды? Халқымыздың газ тең жартысы сорсы ішіп отыр, тең жартысында су жоқ. Дұры сонда. Түркістан әкімдігінің мәліметінше соңғы 5 жылда қала мен оған жақын жатқан ауыл тұрғындарын сумен қамтуға жергілікті бюджет қорынан 10 миллиард теңге бөлінген. Құжат бойынша өңірдің 82% тіршілік нәрімен толық қамтамасыз етілген. Атап айтатын болсақ, ол Үсенов ауылы, Шойтөбе, Бершінтөбе, Шаға, Ойық, Ескі Сауран, Қаражон, Егізқара, 32-ші разъезд, Қаратөбе елді мекендері. Осы 9 елді мекенде мүлде бүгінгі таңда жаңа орталықтандырған су жүйесін апару жұмысы қолға алынбаған. Икандықтар ауыз су тапшылығынан әбден шаршаған. Жергілікті биліктен қайран болмай тұрса да, ауылға су керек деген үміттері бар. Мөлдір Доспаева, Наталья Цой, Ерболат Әбішев, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысы.